Ал енді асы. Осы атажыт, атажыт болғалы. Төртте орамызды жәрі айтыла. Енкі сарсы бар ба? Төбілі бар ба? Тазы бар ба? Қаптап. Жанымызды шығар. Қанымызды шықпайды бүгін. Бұрта бұшқаннан бізді үлемі қағы жүретін. Жол көрсетіп жүретін. Бізге жанашы боқ білген осы бейді жағынан да, жазушылар жағынан да, адвокаттар жағынан да, кезінден жағынан. Жалғыз өзі шығып жанашы болған ағамыз. Сын Уатбай жаны болды үші өті. Бұл үшін уақын. Ата жұрт ерекше қолды. Бұл жағынан да болсықты. Бұл қазақстанның ең жақсы жанашы болды. Осы үшін сөйтіп. Ал енді Адамен ағайын, мұна бүгінгі бас қосуға сәйкес шақырғаннан кейін арнайы келіп, енді сіздермен таныстарыма қуаныштымын. Енді Сәкеннің жаңағы жалақорлардың жаласымен соттың үкім бойынша тағылған бас бостандығы шектеу мерзімі аяқталып, мүлейін орталарыңызға келіп, мына Бекзат інісіне көмектесіп, осы бұрынғы істеватқан жұмысын жалғастырыватқанына сіздерді қуанып отырсаңыздар, мен де сіздермен бірге қуанып отырмын. Енді мына енді осы жерде отырған азаматтардың көбі сол Шығыс Түркістаннан келген деп есептеймін. Енді мына біздің өзіміздің бұрыннан осы Қазақстанда туып өскен қазақтар енді көп жағдайда мен де соның бірімін. Ата бабаларым осы Қазақстанның Маңғыстау деген жерінде туып өскен. Мен өзім осы Алматыда жүрмін. Неге енді айтайын дегенім, сол біздегі жергілікті қазақтың көбі осы Шығыс Түркістандағы жағдай оларға ешқандай қатысы жоқтай көреді. Көп жағдайда енді бәрі бірдей емес әрине. Бұл Серікжанның және де сіздердің осы жасап жатқан жұмыстарыңызға олар сырттай қарайды да өздеріне қатысы жоқтай сезінеді. Менің ойымша ол дұрыс емес. Өйткен себебі Шыңжаңдағы Шығыс Түркістандағы қазақ болсын, Қазақстанда қазақ болсын, бәрі де бір қазақ, бәрінің де мұңы есі бір. Сосын енді Шығыс Түркістанның қазағы ол әзір Қытайдың, Қытай Халық Республикасында ол жаққа барған түрме емес, ол өзінің ата бабасының жерінде тұрып жатқан халық. Сондықтан ол жердегі халыққа мына Қытай Коммунистік партиясының жаңағы сен тек қазақсың, сен ұйғырсың, сен қырғызсың, сен мұсылмансың деп тиісуі, ол біздің заңның тілімен айтқанда геноцидтік саясат деп аталады. Ол геноцидтік саясатқа ол тек қана біз өзіміз қазақты қазақ болған соң қорғап, ұйғыр болған соң қорғау емес, ол негізінде бүкіл адамзат баласы қарсы күресетін өте жаман індет. Ол геноцидтік саясат тарихта көп уақытта болған, көп жерде болды. Мысалға осы жақында 75 жылын тойлайын деп жатқан ол жеңіс оған фашистік Германияға қарсы соғыста болды. Сол фашистік немістердің ішіндегі фашистері сол өзінің жергілікті белгейлерді басқа да халықтарды сол жерде геноцидтік саясат жүргізді. Сол кезде сол геноцидтік саясат жүргізіп жатқанда бізге ешқандай оның қатысы жоқ деп басқа халықтар араласқан жоқ. Кейін сол араласқан халықтар да соларда өздерінің сол фашистердің қорлығын көрді. Сол сияқты мына Сәкен жаңа айтып отырған сөзі дұрыс. Осы геноцидтік саясатта Қытайын ол геноцидтік саясатты тоқтатқанға дейін біздер күресті тоқтатпауымыз керек. Соған енді мына Серікжанға мен қолымнан келгенше заңгерлік көмегімді көрсетіп келемін, көрсете беремін де. Өткен себебі
есе сол бір қазақтың баласы, бір мұсылман есебінде сол Қытайдың коммунистік партиясының геноцидтік саясатын өздері тоқтатқанша, оны жаңағы сырт күштері болып жабылып тоқтатқанша осы сіздермен бірге болуға уәде беремін. Рахмет, алдарыңыз болсын. Сынғұрт аға, біздің ең қиын қыстау кездерімізде осы кісі барынша көмектесіп, ең бір қиындықтардан жол көрсетіп жүрген ағамыз. Енді біз бағана айтқанымыздай, ешқайсымыз заңды саясаткер емеспіз. Бүгінгі осы ағаларымыздың қолдауымен алғабасыларға рахмет келе жатырмыз. Енді біздің ішімізде мықты-мықты, еңбегі зор азаматтар, азаматшылар көп. Бәрі сөйлетіп отыруға мүмкіндік болмай жатыр. Бір дастарханның өзінен әрең шығып келе жатырмыз. Енді біздің ішімізде ерекше атайтын қазаққа еңбегі сіңген айтсақ, еңбегін айтып тауысқысыз апайымыз бар екен, ол үшін еңбегі жарты күн атап айтып таусылмаймыз ау. Әлихан Ыдырысова. Біздің ең жанашыр жарты аналарымыздан бірі. Біздің осы келе жатқанымыз осы аналардың ағалардың дұғасының арқасы. Қайырлы күн, құрметті ата жұрттың азаматтары, азаматшылары. Мен қауышып отырғаныма өте қуаныштымын. Бұл жерде мен қазағым деген, елім деген, жұртым деген азаматтар, азаматшалар отыр. Мені осы бірер үш жыл болды арманым еді Серік Жанбіләшті көрім. Айналайын жүзіңді көріп, қолыңды алып риза болып жатырмын. Өйткені неге дейсіздер ғой? Қазағым деп, әрбір қазақ менің жалғызым деп жылап тұрып сөйлегенде Серік Жанмен бірге мен де шығатын. Шынымен біз отырған ақжаулықты аналармыз. Жаңағы ұлдары бәйгеге кетсе үйде тақымын қысып отыратын. Сондықтан елдің, жердің намысын бермей туын жоғары ұстайтын сіздер. Біз сіздер үшін аттарыңызда күйіп пісіп жатамыз, жүрегіміз ауырып. Осылар әрқашан алда жүрсекен, биікте жүрсекен деп. Сонымен қатар айналайын, барлықтарыңа тілейтінім, қазағымның туы биік болсын, өресі биік болсын, елі жері аман болсын. Сонымен қатар отырған мына түріктер кез, өзіміздің мынау түрік елінен келіп қол ұшын беріп жатқан азаматтарға мында бір рахмет айналайында. Қазағымыз түрікін, арқатамыз түрік деп жаңа сөйлеп жатыр. Сондықтан шыныменен де түрік кептес. Осы мұсылман қауымы қазағымның жерінде еңбек еткен қазақ азаматтары аман болса екен, солардың туы жығылмас екен, биікте болса екен, армандарына жетсе екен, жаңағы бостандықта көшеге шықса да сөз бостандығы, елдің жаңағы бір-бірімізді азаматты қорғаған кезде сол сөзімізді сөз тудырмай, елімізді қорғай алатындай бір еркіндік болса екен деп армандаймын. Сол күндер ол айтатын көбі әрине, сондықтан айналайын. Мынау 2020 жылы құтты жыл болып, осы еңбектерің жанып айналайын Серік Жан. Көргеніме өте қуаныштымын. Азаматтар, осылардың барлығы сенің артыңнан еріп жүрген азаматтар. Қазағым деп, мінекей Бекзат айналайын. Осының жұмыс жасағанына да қарап отырамын. Серік Жанды жықпай жаңағы алдыда жүрсе екен деп, көп-көп рахмет. Бала шағаларым қызығын көріңдер. Барлық жақсы тілеймін, дендерің сау болсын. Құдай Алла тағалам сендерді қолдасын. Біз сендер үшін әрқашанда аналарың ақтарыңда тұраламыз.
түркі, тарихын, бітін, болмысын, дауысын, өзінің бар болмысымен, дауысымен қазағымызға талай әрекет істеткен әжеміз, апамыз қазақтың өнеріне теңдеусіз үлес қосқан актриса Әлихан апамыздың тебіренісі жалпы түрік дүниесінің қазіргі мұң мұқтажын жүрегімізге байға келген деп отыр. Рахмет, аллаңыз болсын. Сіздер де ананың тілегі бізді алға жетелеп отыр. Енді тура осындай апаларымыз біздің арамызда аз емес. Қазақта өзі мынау аталық қауымға арқанда аналық қауымның ұрық үстіне рухы биік, сабырлы, мықты керек. Сол үшін де жаңағы біздің қазақтың қыздарына Қытайы бар, орысы бар, басқасы бар, тума болады. Себебі сол дейді. Арамызда Әлима апай отыр, жазушы. Атақты. Сол үшін сөз берейік. Қуанышта бас қосып отырған құрметті қауым, барлықтарыңызды осы қуанышпен құттықтаймын. Басымыздың бірігіп, еңсеміздің өр болып, осы дастарханда бас қостырған осы азаматтарымыздың, әсіресе Серікжанның ортамызда келіп отырған қуанышына Аллаға шүкірлік етемін. Біз қазақ-аналары осы балаларымыздың тілеуін тілеп, ұлтымыздың тілеуін тілеп, халқымыздың, еліміздің тілеуін тілеп, үйде отырғанымызбен жүрегіміз, үйде отырамыз әрине, бірақ жүрегіміз осы азаматтарымыздың, сіздердің істеп жатқан мұрат мақсаттарыңызбенен бірге, және сіздердің осы істеріңіздің ілгері басуын, қадамдарымыздың құтты болуын, барлық осы түркістан тектес халқымыздың бірігіп жұдырықтай жұмылып осы өзіміздің Қытайдың генерсистік, фашистік зұлымдығына ұшырап жатқан қандастарымыздың қамын ойлап соларды құтқаруға атсалысып жатқандықтарыңызды әр күні, әр сағатта төрт көзімізді тігіп, құлағымызды тігіп, соны естіп, жақсылығы болса қуанып, жаманшылығы болса бірге жылап, еңіреп отыратын аналардың біріміз. Алла осы күндерге жеткізді міне дегенмен қазір біздің елім деген еңіреген азаматтарымыздың Серікжан бастатқан Атажұрттағы азаматтардың арқасында бүтін дүние осы халқымыздың мұң мұқтажын естіп болды, білді, көздері жетті, міне түрік дүниесі дүр көтерілді. Аллаға шүкір, дүр көтеріліп, міне қазір осы ұлтым деп ұрандап отырған азаматтарды қолдайтындарымыздың қатары молайды. Осылай молая беруіне Алла нәсіп етсін. Енді мен бүгін өздеріңіздің орталарыңызда бір дайындықсыз келіп отырмын, бірақ сізде осы қуанышқа мен өзім ерекше қуанамын. Енді міне менің де жасым 80-ге таяп қалды. Мен осы күнде олай-былай жүруге де жарайтындай адам емеспін. Бірақ менің көңілім осы сіздердің бүгінгі Серікжанның осы ортамызға келген қуаныш үшін қайтсем де барып бірге болайын деген ақ ниетпен келдім. Аллаға шүкір, бүгін барлықтарыңызбен жүздестім, жақсы лебіздеріңізді естідім. Аллаға шүкір, мыңдаған шүкірлік етіп осы азаматтарымыздың Алла тағала күш қуат беріп, ата бабаларымыздың қарман рухының бойларына сіңіріп, ата бабаларымыздың ата салттарымен бағана айтып отырғандай өзі Серікжан айтып кетті ғой, ана тасқа жазған ата бабаларымыздың бұл тегінің басында мен түнедім, сол жерде жыладым деп, әрине міне жүрегімізді сондай елжіретеді. Алла тағала осы рухтар сөнбесін, осылардың жүректеріне мәңгі ата бабаларымыздың ер жүрек рухы сіңе берсін, істеріміз жалғасып болсын. Енді біз де аналар үйде тегін отырмаймыз, балаларымызды
және осы ұрпақтарымызды жетелеп, осы ата еліміздің, жеріміздің, осы Қытайдың көріп келе жатқан қан ішегінен ада болу үшін үлес қосуына үндеп отырамыз және тырысамыз. Алла тағала барлығымызды жұдырықтай жұмылдырып, жеңістен жеңіске 2020 жылы табыстан табысқа жете беруге, бірлік ынтымағымызды күшейте беруге несіп етсін деп тілеймін. Барлықтарыңызға рахмет. Рахмет сізге, ұзын өмір берсін, мықты денсаулық берсін. Енді біздің ішімізде тілектес ниеттес болып жүргеннен басқа біздің барлық ауыртпашылығымызды көтеріп тікелей жұмыстарымыздың алға жылжуына өз қолымен, өз күшімен, қайратымен көмектесіп жүрген, ешкімге білмей көмектесіп жүрген апамыз бар. Бар болсын апа. Бұлсың еңбек тілек етейін, ғайсан ішкі түсінді, қанмайды бірақ. Енді бүгін асқа шығуға тура келді. Енді бақтар ашып жатқанда сіздер болып қойыңыз дедім. Ассаламу алейкум. Осы отырған барлық азаматтарымыз, осы серік жәндер біреуімізді алып ұшып шыға алмай қалып, қанша уақыттан бері сөзге шыға алмай қалғанда сағынымызды, қаланымыз қайтадан қалықтап шыққандай болды. Соған бәріміз тілектес болып келіп отырмыз. Жоқ жұтықтердің бәріне де қарасып сөйтіп жүрген. Ерейін енді жақсы сөз бәрін айтып жасындар, мен өзі сөйлетін бәрін. Рахмет, бәріміз осы ата жұртымыз теркені жақсылықпен алға дейін. Қандай істі сөйтіп болса да, жүргіземді, осы ата жұртымыз алға дамыта берейін. Теркені жақсылықпен алға, отанымыз тұныш, амандық боп, отбасымызға жақсылық берсін, жаңа табыстарға келе берсін. Рахмет. Алла риза болсын.